Бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен бірге, әрине, мен, Арсик. Достар, енді Майнкрафттан ететінді жалғастыратын боламыз, достар. Енді мен бағана осы үйді салдым, достар. Так, бұл үйді енді көрсетсек, бұл үй мынандай, міне. Так, мен тамағым ауырып тұрған соң, енді сіздерге видео түсіруді жалғас. Менің үйім осы да, осындай үй салдым. Бұны енді айтарлықтай күшті деуге де келмейді. Осындай екі этажды, екі қабатты десем болатын шығар, иә. Өйстіп салдым енді, достар. Ну, мына жерде де кәдімгідей, мына жерге ештеме салмадым. Енді алдағы уақытта бірдеңке салам деп үміттенемін, достар. Енді сосын мен жаңа микрофонға заказать еттім, достар. Мына микрофон, а то телефондағы микрофон, петличка жаман істемей жатыр. И осылай, достар, бұл микрофонмен жүргеніме 5 ай болды, 5 айда шыдамай қалды. Енді қой өлтіріп, тамақ алып келейік. Бағана бір қой өлтірдім. Мына қандай мықты десеңіз, бірдеңке, достар, ауыл. Бар ше, сен айтып қоясың, а то өлмейді ғой. Мен, достар, охо, ес. Ну, осыларды ала берсек болды. Седло менде үйде бар, қазір атып алсақ, ол да керек болады. Е, не трескіңдеп тұр ма? Е, мә, бір оқпен өлтіре салады. Бұл стрела, достар, өте күшті стрела. Бұл стрела қой немесе жануарды бір несімен, бір соққысымен өлтіреді. Азықтарыңды жемеймін, алмаймын вообще сендердің. Ана сындырып кетіппін байқамай, достар. И так, қайда барамыз? Тағы бір қой кезіксе. О, шошқа. Ақырын атпасақ, сіздерге дәлелдеу қиынырақ болады деп үміт. Ойбай, міне, осылай бір удармен. Әдетте шошқаны екі оқпен өлтіретін адамдар да бар. Тауықты, әрине, бір удармен өлтіреді. Ол ту бұрылып кетті. Ах ты, бұрылып кетті. Шығады қазір, ол шығады, достар, шығады. Ақырын, жаймен күтсек болады. Так, былай бар. Блин, түсіп кетеді ше олар ғой, білді. Мә, көрдіңіздер ме? И бұл менің версиямда. Менімен бірге ойнағыларыңыз келетін болса, менің версиямның несі, қалай айтсам болады, бір, короче, новый версия ғой, иә, деген сөз, достар. Да, достар, енді алдағы уақытта да мен Шелзи Нота Плей түсіретін деп, ол жерде ең ютуб олар қазақ Майнкрафт дамытып жүрген енді ютуберлер деп айтсам. И сондай бір адамдар. Стреланы өзімізге бүйтіп қайткізіп атып көрейік қызық үшін, достар. Мынаны көрдіңіздер ме, қандай жизнь кетіреді? Өте қатты, қатты, қатты кетіреді. Так, үйге кіреміз. Опа, и болды, достар. Түн болса, ұйықтаймыз, әрине. Слишком далеко, только ночью дейді. О, даже бүйте салғанымыз артық, достар. Время, ой, погоданы басамыз да. Болса кетейік, ондай болса кет. Мынау жоқ екен, иә. Так, екінші этажға бірдеңке салып тастайық, достар. Железомнан бірдеңке жасап алсам бола ма екен ау мен? Мынаны немді саламыз, тамақтарды сала салайық, осылай. Киркаларын. Ана жақта ауыл күшті екен, иә, кайф үйім. Ана жақта бәрін алып кеттік. Енді бәрін алған жоқпыз, седло, нандар қалды. Ол өздері жительдердің істеген ісі, біз жительдердің істеген ісі сияқты олай резко өйтіп істей алмаймыз, өздеріңіз білетіндей. Екінші этажда пока что ештеңе жоқ, тілім келмей қуып отыр ғой. Негізі мен орыс тіліне ондай жақын емеспін. Так, осылай, достар. Тағы не істесек болады, достар? Үй осы дейсің, үйін келесі видеомда мен бар ғой, ә? Мүмкін түсіріп қалуым мүмкін, солармен сөйлесіп көрем енді. Так, енді давайте демейміз енді. Видеоны аяқтауға тура келіп тұр. Өйткені менде қазір память өте қатты азайып тұр, достар. Міне осы себепті өйстіп видеоны тоқтатуға тура келіп тұр, достар. Егер мен қазір видеоны тоқтатпасам, мына видео сіздерге келмеуі де мүмкін, достар. И сау болыңыздар. Па-баң!